Абай, мен сізге 250 мектебіне келіп тұрмын, сізден сұхбат алу үшін. Және де мен ең алғашқы сұрағым, мектеп қабырғасында оқып жүрген кезіңізде қандай мамандық иесі болуды армандадыңыз? Теміржолшы болуды армандадым. Неліктен? Ұнады маған өзіме. Сонда сізді осы ет ашу дүкеніне не түрткі болды? Табыс табу керек, ақша табу керек. Қай жылы аштыңыз? 1,5 жыл болды. Дүкенге халық жиі келеді ме? Жиі көп келеді. Қайырымдылықпен жиі айналысасыз ба? Айналыссаңыз қандай қорларға көмек қолын созасыз? Қандай түрде? Ақшалай ғой, жағдайы жоқ адамдарға. Мектеп бітіруші түлектерге қандай бағыт бағдар бере аласыз? Аман болсын, сау болсын, сабағын жақсы оқысын.